пуховый шаль, который бабушки носили, вязаный свитер, шерстяной, длинные рукава, варежки. Специально вяжу длинные рукава, выпускаю. Шулай киенгеннер гене алдатмай бу күннерде. Алайда мамық шелге ашанып, урамға шығарға ашықмайлар, ішке барасы болмаса. Міне ғадетте түш уақытында кіші көп ері тұрған Урицкий паркі. Бүгін ол бош. Суық болғанға шәһәрде шуғалақлар да ябыла. Ниндегіне хава тұрышы болуға қарамастан, бізге журналистларға кадрда баш киімін солып сөйлесе, әмма мен бүгін алай ішлерге жүрәт етмедім. Хава тұрышы нормадан 16-20 градусқа салқынырақ бет. Мүслімдегі һәм Баулыдағы метеостанциялар 41 градус көрсәткән. Шапка, варежкалар киебез дә, валенкалар и йөрибез. Балалар мәктәпләргә җибәрдегез мине? Юк, минем бүген икесе идә дә, утра садикка да барма. Киим кием, җылырак. Ошым теге майлай бер уранда зоктук булмый. Машина, булыша машина инде. Аккумуляторны үйгә кертәм инде. Җылыга. Кобзла машина. Кімдер машинасына қоғылып та тұрмаған, температура түшу білен бірге такси бейесі артқан, екіншілер шуннан зарлана. Шулайда социал шелтерді бүгін ең көп қойылған фотолар термометрлы. Міне Мамадышта 45, Биектауда да шулай оқ, Әлмет Баулыда 50 градусқа яқынлаша. Стресное стекло. Вот здесь кончается, а вот тут начинается. Мұнысын Царева бестесінде яшаушылар түшірген. Әмінә Баруди урамындағы бұ үртті бүтін фатырларда да бүгін түнлі жылыны бітіргенлер. Мұнда ертен авария қызметі бригадысы үшілі еді әлі. Бәйрімді авария болған болсаң ұстарын әйті әбізінді. Солқында жылыда тұрба оны енді. Авария шілтерлердегі түзіксізлік білен бәйлі бұла, ертен жылыны берелер. Бүгін түнгі бірден, дүртке қадар Мәскеу районының Баруди урамындағы екі үртінде жылу беру тоқтатылған еді. Бұл шілтерлердегі түзіксізлік білен бәйлі. Пережила, куда деваться-то? Түздігінде қолын одеялар қопландық. Не знаю, обогреватель ставить, не знаю, что холодно. Жылытқыш қойарғамысың енді солқын бірінші қот бетәлі, шуңа да жылы тұрмайдыр. Шимбе күні Вахитов районындағы Достоевский Шмидт Товарищеский урамындағы 21 үрт 2 оқу учреждениесінде де жылы беру уақытлыша тоқтатылған бола. 7 январ күні күндізгі 12 тұлғанда түп магистраль тұрбасында басым кеме. Бұқалының сәбәбін ашықлау үшін шунда оқ кезу тұрушы бригадалар шақыртылды. Түзіксізлік болған орын табыла, тиешілішілеріні башқаралар, кешкі 5 тұлғанда жылылық ғадәти режимда берілді. Фатырларда температура 19 градустан түшмәді. Хава тұрышы мәктәпләр ішіне де өзгеріш кіртті. Олар ашық, әмме бұш дейерлік. Көбісінде оқулар болмай. Мәғариф һәм фән министрлігінде ауыл мәктәпләрін де башлангыч сыныфлар өчен 23, шәһәрдә 25, өлкән сыныфларда 27, ә 10-11дә укучылар өчен 32 градус булганда дәресләрне уздырмаска мөмкин булуын хәбәр иттеләр. Урамда температура түбән булу сәбәпле күп мәктәпләрдә безнең республикабызда уку процессын туктату турында карар кабул ителде. Ләкин мәктәпләр ачык, укытучылар эшли. Әгәр дә бала мәктәпкә килгән икән, аның өчен уку процессы оештырылачак. Шулай ук мәктәпке келген һәр бер оқушыны қойнар ризық белән тәэмин итәчәкләр. Оқу көннәре язгы каникулларның озынлыгына тәсир итәчәк дигән мәгълүмәт дөрес түгел. Язгы каникулда бернинди дә кыскартулар булмаячак. Ул законлы түгел. Қияшлы, құры, солқын, хава тұршы ұзған атнақырында орнашты. Бүгін 4-ші күні метеорологлар Қазанда сұңғы 36 елда мұндай солқынлар болмауын айта. Бұшыннан да аномаль хава тұршы дейлер. Причина вот такого похолодания, такой аномалии. Ну, Нью-Йорктан бик солқын хава массаларының кіруі себепші келесі тәулікті әлләни өзгәріш күтілмей. Хава температурасы шундай ук болашақ 32-37 градус. Урны белән 42-гә кадәр. Антициклон йогынтысында яуым-төшем күтілмей. Шәршәмбе күнне 1-2 градусқа ғына жылыта. Температура атнаның икенче яртысында ғына бірас көтерілә башлай. Ялларға таба түнлә 15-20, күндіз 10-15 градус фаразлыйлар. Әлі бұ да нормадан түбәнірәк дей синоптиклар. Ләкин инде аномаль түгел. Гүлнәс Сайфетдинова, Алмаз Зиядинов, Яңа ғасыр каналы.